Бишімбаевтың қылмысынан кейін қоғамда бір өзгеріс басталғандай. Әсіресе әйелдер жаппай бас көтеріп жатыр. Алматыда бір топ белсенді тұрмыстағы зорлыққа қарсы шығып, митинг ұйымдастырды. Ал әйелін өлтірді деген Бишімбаев болса, ендігі жазадан құтыла алмайтын шығар. Келіншегін ұрып өлтіргені дәлелденсе, 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Оған бұған дейінгі қылмысы үшін өтелмеген мерзімі де қосылмақ. Өйткені бұрынғы президенттің көмекшісінің жаманғылығы қазіргі президенттің құлағына дейін жетті. Қазір тергеуге құзырлы деген органның барлығы да жұмылдырылды. Жалпы әйелін төмпештеп жұдырықтың астына алу шенеулік лауазымдағы еркектердің де әдеті екен. Тоқаевтың кеңесшісі болған Олжас Құдайбергенов те әйелін ұрады деп айтылып жатыр. Оны тиран деген әйелі отбасын далада қалдырды дейді. Күн сайын әлемде әр үшінші әйел тұрмыстық зорлықтың құрбаны болады екен. Ал біздің елде 300 мың отбасында жанжал болып, зорлықтан ойран болып жатады. Сарапшылар болса үйдегі жанжалға елдегі жоқшылық себеп дегенді алға тартады. Расында солай ма? Көрген дұрыс, көрермен әйелдердің құқығы қорғалсын десеңіз, бұл шығарылымды сізге көрген дұрыс. Бір ай өтті, әйелін ұрып өлтірген Қуандық Бишімбаев қылмысына қатысты шу әлі басылар емес. Тіпті керісінше жараның бетін ашып жатқандай. Өйткені Салтанат Нүкенованың қазасы қазіргі қазақ отбасындағы жағдайдың бетпердесін көрсетеді. Статистикаға қарасақ, жыл сайын 300 мыңға жуық отбасылық жанжал тіркелетін болса, соның тең жартысында күйеуі мен әйелі татуласты деп жабылатын көрінеді. Бұл жақсы емес пе дерсіз, бірақ үйдегі шу тоқтады дегенге бұл кепіл емес. Отбасында ойран салатын диван батырларға қатысты заң шикі. Сондықтан бүгін әйеліне қол көтерген еркек ертеңгісін қайталайды, тіпті өлтіріп қояды. Қуандық Бишімбаев та әйеліне бұған дейін де қорлық көрсетсе керек. Мұны Салтанат Нүкенованың құрбысы Ленара Смагулова ашық айтқан. Ажырасам деп қанша мәрте оқталғанымен Қуандық оған көндікпей келіпті. Қайын жұрты да Бишімбаевтың қылығынан көңілдері әбден қалыпты. Соңына дейін барамыз, қызымызды өлтірген қылмыскерді түрмеде шірітеміз депті. Назарбаевтың ерке министрі Қуандық Бишімбаевқа енді жеңілдік жоғау. Өйткені 2019 жылы Нұрсұлтан Назарбаев наурызда тағын тапсырғанын білеміз. Ал ол ақпан айында кешірім алып бостандыққа шығып кетеді. Енді Тоқаевқа қалай жақындарын білмей отыр. Өйткені атышулы іс президенттің құлағына дейін жетіп, Бишімбаевтың қылмысын аса қатты бақылауға алуды тапсырған. Бірақ әлде бір тараптан Тоқаевтың жалған мәлімдемесін таратып әлек. Онда Қуандық Бишімбаев әйелін абайсызда өлтіріп қойды деген цитатасы әлеу желіні шарлап жүр. Салтанат Нүкенованың туыстары мұны Бишімбаевтар әулетінің істеп отырғаны дегенді айтады. Өйткені бұған дейін де Қуандықты ақтап алудың бірнеше амалдары жасалыпты. Бишімбаев Астанадағы мейрамхананың бірінде әйелін азаптап өлтіріп қойды. Артынша мейрамхана иесі ұсталды. Белгілі болғандай, оқиға болған мекеменің камерасындағы жазбасын өшіріп тастаған. Алайда Астананың бас прокуроры Ерлан Өтегенов жазбадағы материалды толық қалпына келтірдік деді. Салтанат Нүкенованың қазасы елдегі зорлықтың өршіп тұрғанын көрсетті. Бас прокурор Берік Асыловтың айтуынша, аталған істен кейін прокуратураға зәбір көрген әйелдердің шағымын толып қалды дейді. Әйелдер бас көтеріп жатыр. Күні кеше Алматыда жұрт тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тыйым салатын заңды күшейтсін деп митингқа шықты. Онда әйелдермен бірге еркектердің де шеруге шыққанын көрдік. Топ алдында қайтыс болған Салтанат Нүкенованың бауыры сөз сөйледі. И начинать нужно уже сегодня. Напоследок скажу, что не закрывайте глаза, когда видите ужас. Ужасы нашего мира. Конечно, хотелось бы жить в идеальном мире. Талап отбасыда ойран салатын тирандарға қатысты заңды қатаңдатуды сұрап отыр. Қылт етсе заңды түзетіп жіберетін шенділер неге үнсіз отырғаны түсініксіз. Қазақстанда зорлық-зомбылықтан қаза тапқандар саны 2546-тан 2358 адамға дейін азайыпты. Бірақ бұл сан да үрейлі. Бейбіт уақытта көзіне қан толған қаскөйлер қолынан бір жылда 2,5 мың адамның жан тапсыруы қауіпті құбылыс. Бишімбаевтың әйеліне қорлық көрсетуі шенділердің арасында болатын жиі оқиға дейді сарапшылар. Өйткені бай-бағландар дүние мүлкін келіншектерінің атына жазып қояды. Одан кейін өз мүлкі секілді қолдануға әбден үйренген. Салдарынан олигархтар биліктегі тұлғалар арасында ажырасқандардың үлесі үлкен. Психолог мамандар отбасындағы жанжал 3 жағдайда орын алады дейді. Бірі отағасы ішімдік есірткіге тәуелді болса, одан қалды құмар ойындарда шаңырақты ортаға түсіретін көрінеді. Тағы бір себеп елдегі кедейшілік, жоқшылыққа әсіресе әйел заты шыдамайды екен. Сондықтан үйінде жанжал шығарады, күйеуінің табысын көбейтуді талап етеді. Осындайда үйден береке кетеді. Бұл кезде жауапкершілік билік пен үйдегі еркекке ауады.